Бүгін қасиетті Рамазан айының аяқталуына орай әлем елдерінде айт мерекесі басталды. Албания астанасы Тирананың орталық алаңына мыңдаған мұсылман жиналып, айт намазын оқыды. 2011 жылы жүргізілген санақ нәтижесіне қарағанда бұл мемлекет тұрғындарының 57%-ға жуығы ислам дінін ұстанады. Ал Катар астанасы Дохада мұсылмандар былтыр футболдан әлем чемпионат өткен стадионда Аллаға құлшылық етті. Соңғы мәліметке қарағанда бұл спорттық алаңға 15 мыңдай адам жиналған.